Бүгінгі таңда сіз бен біз қолданып жүрген мына жеке куәлік 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізілді. Оның жарамдылық мерзімі 10 жыл. Армысыз ардақты ағайын, эфирде Керек Дерек бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Бүгінгі хабарда осы жеке куәлік жайында ақпарат береміз. Оны рәсімдеу үшін не қажет және қандай жағдайда ауыстыруға болады? Сонымен жеке куәлік алудың тәртібі қандай? Для получения удостоверения личности при жеке куәлік алу үшін 16 жасқа толған балалар туу туралы куәлігімен келулері қажет. Міндетті түрде ата-анасының біреуі болу керек. Ол да өзімен бірге жеке куәлігін алуы қажет. Құжатты жалпы тәртіппен ауыстыратын жағдайда жеке басын куәландыратын құжаттың түп нұсқасымен бар болса төрт құжат та қажет. Жеке куәлікті қандай жағдайда ауыстыруға болады? Обмен удостоверения личности. Жеке басын куәландыратын құжатты бірнеше жағдайда ауыстыруға болады. Мәселен, егер оның жарамдылық мерзімі өтсе, оны жоғалтып алса, құжат бүлінсе, нұсқаушы мәліметтері өзгерсе, жеке куәлік ауыстырылады. Ал тегіңіздегі орыс тіліндегі жұрнақтарды алып, фамилияңызды қазақ тіліне ауыстырудың тәртібі қандай? Если гражданин желает изменить написание с русского языка на государственном языке, егер азамат жеке басын куәландыратын құжаттағы орыс тілінде жазылған аты жөнін мемлекеттік тілге ауыстыруды көздесе, миграциялық қызмет бөлімшесіне жүгінуі қажет. Ол үшін өтініш жазып, жеке куәлігін ала келу керек. Мұндай жағдайда оның тегінен әйел адам болса Ова Ева, ер адам болса Оф Ев жалғаулары алынып тасталады. Оның орнына әкесінің аты жазылып, оған ұлы немесе қызы деген жалғаулар қойылады. Егер азамат атын тегін әкесінің атын қазақша әріптермен жазуды көздесе, АХ бөліміне жүгінуі қажет. Бұл ретте туу туралы куәлігі де өзгереді. Өтініш жазылғаннан кейін біз дәл сол күні азаматқа құжатын дайындап береміз. Төлем жалпы тәртіпке сай. Қосымша мемлекеттік баж салығын төлеудің қажеті жоқ. Ақы тек жалпы тәртіп бойынша куәлікті әзірлеуге төленеді. Жеке басын куәландыратын құжат дайын болу үшін қанша күн қажет? На сегодняшний день в связи с пандемией и карантинными мерами изготовление ускоренных документов приостановлено. Қазіргі таңда карантиндік шаралардың орын алуына байланысты құжатты жылдан дайындау тоқтатылды. Тек жалпы тәртіп бойынша 15 күн ішінде дайындалады. Ал негізінен дайын құжатты жылдан түрде алу үшін 3 және 7 күн қажет. Егер құжатыңыз 3 күнде дайын болсын десеңіз, 4983 теңге төлейсіз. Ал жеке куәлігіңізді 5 күн ішінде қолға алу үшін 2752 теңге төлеу керек. Бұл тек облыс орталығында тұратын азаматтар үшін қарастырылған. Ал аудан тұрғындары жеке куәлігі жылдам дайын болу үшін 7 күн күтеді және 1116 теңге төлейді. Өмірдің біз күтпеген сыйы мен сынағы көп. Егер құжатыңызды жоғалтып немесе ұрлатып алсаңыз, не істемек керек? В случае утраты документа либо его кражи необходимо обратиться в органы полиции. В случае кражи, значит, написать заявление о том, что у вас украли документы. Құжатты жоғалтып алған немесе ұрлатқан жағдайда полиция органына жүгініп түбіртек беріледі. Жоғалтып алсаңыз, миграциялық қызмет бөлімшесіне барып, өтініш жазасыз. Дәл сол күні жаңа құжат алуға өтініш рәсімделеді және ол 15 күн ішінде дайын болады. Жеке куәліктің де жарамдылық мерзімі бар. Құжат 10 жылға беріледі. Ал ол уақыт өткен соң куәлікті ауыстыру тәртібі қалай жүзеге асады? В случае, если удостоверение личности истекло, значит, по истечению срока действия. Егер жеке куәлігіңіздің жарамдылық мерзімі өтсе, оны ешқандай әкімшілік ықпалсыз 10 күн ішінде ауыстыруға мүмкіндік беріледі. 10 күн өтіп кетсе, 492 бапқа сәйкес әкімшілік іс қозғалады. Егер жеке куәлігіңіз қақ жарылып екіге бөлінсе, не істемек керек? Да, просто обращается в миграционную службу. Егер құжатыңыз бүлінсе, яғни сындырып алсаңыз, миграциялық қызметке жүгініп, жалпы тәртіппен ауыстырылады. Бұл ретте мемлекеттік баж салығы төленеді. Оның құны 555 теңге. Егер нәзік жандылар тұрмысқа шыққан соң тегін жұбайының фамилиясын ауыстырғысы келсе, заң тәртібі қандай болмақ? В случае, если граждане вступили в брак, либо расторгли брак, и, соответственно, поменяли свои установочные данные. Егер азаматтар үйленсе, немесе керісінше ажыраса, сол күннен бастап есептегенде 30 күн ішінде полиция органына жүгініп, құжаттар ауыстырылады. Егер осы уақыт ішінде келмесеңіз, әкімшілік іс қозғалады. Құжат жалпы тәртіппен 15 күн ішінде дайын болады. Егер уақытынан асырып кетсе, 7 күн ішінде әкімшілік айыппұл төлейді. Кейде жеке куәлік артындағы мына сандарды көріп, осынша адамға ұқсайды екенбіз деген ойларды жиі естейміз. Ол қаншалықты рас? Бұл заңда қарастырылмаған, яғни жеке куәліктегі суретіңіздің қанша адамға ұқсайтындығы жайында мәлімет берілмейді. Жеке куәліктегі аты жөніңіз өзгерсе, басқа құжаттарды да ауыстыруға жетпе. Изменение установочных данных о имени, фамилии, имени, отчества, даты рождения.
Азамат есімін, тегін, әкесінің атын, туған жылын өзгертетін жағдайда жүргізуші куәлігін, дипломын, туу туралы куәлігін ауыстырмас үшін жаңа жеке куәлігін алған соң көші-қон қызметі бөлімшесінде оған өзгертілген мәліметтер жөнінде анықтама беріледі. Яғни тегінің енді жаңаша қалай жазылғандығы жайында ақпарат болады. Біздің қызметкерлер оны растайды. Міне қымбатты көрермен, қажетіңізге жарар ақпарат ұсындық. Есіңізде сақтай жүріңіз. Біздің дерек сізге керек. Бүгінге осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.